Халықтың басым көпшілігін аял қызлар һәм жаслар құрайды. Жәмиетімізде ұшырасып отырған социалдық мәселелер де олармен байланысты. Бүгінгі күнде әрбір мәхәлле, район, қала һәм уәлаят кесімінде жаслар дәптері һәм аяллар дәптерін қалыптастыру жұмыстары басталып кетті. Бұнда Қарақалпақстан Республикасы бойынша Нүкіс қаласы һәм Беруни районы аяллар һәм жаслар дәптерлерін қалыптастыруда үлгілі деп белгілеп берілген. Осы жұмыстарды нәтижелі жүргізу мақсатында Нүкіс қаласы әкімдігінде өткерілген мәжілісте Кәсіптік Ауқымдары Федерациясы Қарақалпақстан Республикасы бірлесбесі басылығы Ұлықбек Жәлменов осы мәселе бойынша кең түрде түсініклер беріп барды. Фамилиясы аты қайсы махалле тағыласына. Нешінші септі соған шеген берілген. Аманияға келген уақытта басына менімен сараланама өткізілді сол адам қол қойып берді. Одан кейінгісі соны өткізген адам қол қойды. Әлбетте бұл тізімдер темір дәптерден тысқары өз алдына болады. Оған социалдық, хуқи, психологиялық қолдау-қуаттылығы, білім һәм кәсіп елуге мүтәжілігі, һәм қызығушылығы болған жұмыссыз жаслар, һәм аял қызлар кіргізіледі. Оның нәтижесінде системалы, мәнзілі жұмыс жолға қойылғанлығын айрықша айтып өту орынды. Жаслар һәм аяллар дәптерін қалыптастыру бойынша үймен жүру арқалы қатылау өткеру бойынша штаб құрамы түзілді. Соның менен бірге әр бір мақам қаралар жиында 4 іші топарлары түзіліп, бұл іші топарларға сол аймақтағы белсенді жас үлкендерден, соның менен бірге өздері басылма көтерген жаслардан, қала берсе сол аймақта жайласқан басқа да мекеме һәм қарханалардан сол уәкілдерді жинап, 8 адам құрамында 4 іші топары түзіліп, міне қазір 2-3 күн болды аймақларға шығып үйме-үй жүру арқалы сол шаңырақлардағы жаслардың һәм аял қызлардың мәселелері бойынша міне қатылау өткеріп жатырды. Машқалаларды бір тізімлі, мәнзілі орынлау, сапластыру мақсатында осы үйме-үй жүріп қатылау арқалы аяллар һәм жаслар дәптерін міне жолға қою бүгінгі күнде қалада бір үлкен бір көтеріңкілікпен әмелге асырылып жатыр. Іләж дауамында аяллар һәм жаслар дәптерлерін қалыптастыру үшін ісіліп шығылған сұрауналарды толтыру бойынша да түсініктер берілді. Іші топар ағзалары тарапынан үйме үй жүріп толтырылған анкеталар аймақтағы жаслар һәм аял қыздар хақындағы мағлұматлар базасын қалыптастыруға қызмет ететін құрылғын айрықша атап өтуіміз лазым.